Шыңғыстың қос жұлдызы атанған Қазақтың батыр қыздары, Әлия мен Мәншүктің қаһармандық ісі мәңгілік үлгі болып қалды. Бүгінгі мереке елбасының, президентіміздің еліміздің жаңа ғасырдағы тұрақтылығы мен қауіпсіздігі жайлы Қазақстан халқына жолдауы, елдің дамуындағы жаңа бағыттарына көш деген тарихи кезеңде тойланумен құнды. Тұңғыш президентіміз бастаған жас мемлекетіміздің тәуелсіздік алғалы 10 жылдығы алғашқы қадамдары көңілге үлкен сенім ұялатады. Дегенмен экономикадағы орын алған уақытша қиындықтардың да бар екені рас. Халықтың жеңбейтін қиындығы жоқ. Оның үстіне мың алып мың түрілген қазақ халқының бойында Ақтабан шұбырынды кезінде отанын қорғап қалған ғасырдың басындағы ашаршылық пен қуғын сүргінге ұлттық болмысын сақтап қалған жасампаздық қазақтың рухы бар. Шындығына келгенде жоқшылық пен тапшылық белең алған кезеңде ауыртпалықты қалың жұртшылықпен бірге көтеру адамдардың ізгі мұратқа бастайтыны анық. Сол ізгі мұраттың төрінен көрінген бірде бір аға ұрпақ өкілдері, бірден бір аға ұрпақ өкілдері сіздер деп білеміз. Өйткені сіздер ер етектен су кешіп, ат ауыздықтан су ішкен алмағайып кезеңде кеуделеріңді оқ пен отқа төсеп бостандығымызды сақтап қалдыңыздар. Осындай асыл азаматтардың қатарында жаңарған топырағында кіндік қаны тамған Кеңес одағының батыры Әнуар Әбутәліп пен Александр Романовты Т-34 танкісі мен Рейхстаг түбінде ең алғашқы екеудің бірі болып барған Аймағамбет Нақыпты тағы басқа да қан майданда ерлігі үшін мемлекетіміздің жоғарғы наградасына ие болған жерлес ардагерлерімізді бүгін құрметпен атаймыз. Бейбіт өмірде өзінің азаматтық қалпы мен ел құрметіне бөленген соғыс ардагерлері Мамахан Сапарбаев, Мәткәрім Досжанов, Мақұлбек Қасымбеков, Жаханша Сәдуов, Александр Федоров, Сүлеймен Бекенов, Қалтай Керімқұлов, Сүлеймен Мұстапаев, Қожахмет Ауанов, Қуандық Сейтмұратов, Асылбек Қошқаров, Бейсенбек Шаншаров, Шамшоддин Изотов, Алаш Жаппасов, Әнәпия Алжанов, Әнуар Жақыпов, Владимир Дисюк, Сейфулла Мырзаев, Әбен Нұрсүгітов, Асқар Алдабеков, Сейітхан Байдүйсінов, Ергес Құшбаев, басқа да ондаған, жүздеген ардагерлердің нар тұлғалары уақыт өткен сайын биіктеп, ерекшелене береді. Ал елге аман сау оралып, бейбіт өмірде еліне, халқына қалтқыз қызмет еткен, үшінші мыңжылдықтың куәсі болған, бүгін қазір ортамызда жоқ. Ерман Айтпенбетов, Құрбан Саданов, Камал Бекташов, Төлеген Бердібаев, Өмірәлі Әбдіраманов, Жолдықожа Шермұхамедовпен бірге, Сапарбек Мұсылманқұлов, Үрзімат Мәдиев, Тілеу Тотаев, Батырхан Сейітов, Зұлпықар Байзақов, Қайыпбек Қайназаров, Тасан Әбенов, Оразбек Қашқынов, Нәрзілда Қалилаев, Ахметшен Байниязов, Қасен Шәкетов, Сүлеймен Әлиев, Төрехан Біләліп, Темірбек Сатывалдиев, тағы басқа соғыс ардагерлерін бүгін құрметпен еске алған абзал. Соғыста қаза болған Батыр Романовтың есімін Төменарықтағы 23-ші орта мектебі еленсе, бүгін ортамызда жүрген Қызылорда облысындағы бүгін жалғыз тірі Советтер одағының батыры Әбутәліптің есімі Түгіскендегі 209-ші орта мектепті беруді белгілеп отырмыз. Ұлы Отан соғысында қазақстандық 96638 жауынгер түрлі орден медальдар алса, оның 496-сы Кеңестер одағының батыры атағына ие болды. Ал облыс бойынша 4780 жауынгерге орден мен медальдар берілсе, олардың ішінде 18-і Кеңестер одағының батыры атан. Батыр атағын алған екі жауынгер біздің жерлестеріміз екен. Бүгін 56-шы жылдық жеңіс тойы күні үлкен мақтанышпен атаймыз. Соның ішінде төсінде жұлдыз жарқыраған ортамызда жүрген батыр ағамыз Әмір Әбутәліптің орны әрине бөлек. Тек қана жаңаорғандықтар үшін емес, бүкіл қызылордалықтар үшін бөлек. Бүгінде ауданымызда 146 соғыс ардагерінің 36-сы жаңаорған қонысында тұрады. Оларға республика президентінің жарлығымен қажетті жеңілдіктер, қамқорлықтар жасалып келеді. Ал біздің ата дәстүріміз бойынша ел жер үшін қанын төгіп, жанын қиған адамдар
halk sanasında mängi jasay beretin sizler jaksı bilesizler. Yerlik eşkaşan ımıtılmaydı, öşmeydi. Sonduktan da memleket ben Respublika hükümeti oran alıp oturgan tapsılık ben kıyınçılıklarına karamastan soğuz ardagerlerinin ömürün, tırmış şağdayların jaksartu, zeynet aksın ösürü jımıstarın jüyeli jürgüsüp keled. 1995 yıldan beri Ауданның 42 соғыс ардагерлері көлікке ие болды. Ал олардың 9-ы түйкі жеңіл көлігін алды. Өткен жылы 5 ардагер әскери госпитальда тегін демалды. Ауданымыз бойынша әсіресе ардагерлерге құрметпен қарауға шаруашылықтардың, еңбек ұжымдарының, қоғамдық ұйымдарының, мектептер мен басқа оқу орындарының ерекше назар аударылып, моральдық, материалдық қолдау және қамқорлықтар көрсетуге баса назар аударып отырмыз. Сондықтан да сіздерге көрсетілген құрметке ешқандай шек болмауы заңды деп білеміз. Құрметті соғыс ардагерлері, өздеріңіз куә болып, гүл шоқтарын қойып тағзым еткен Жеңіс паркі 1995 жылы ұлы жеңістің 50 жылдығына арналып ашылған болатын. Мұны аудан жұртшылығы өз күштерімен, жеке қаржыларымен есебінен салып, ел игіліне бергені белгілі. Мұнда соғыстан оралмаған 2196 боздақтың есімі алтын әріппен ақ мәрмәр тасқа ойылып жазылған. Бұл майдан даласында шейіт болған жерлестерімізге көрсетілген көптің құрметтеріміздің бірі. Аудан әкімшілігі бұл мәселеге алдағы уақытта да ерекше мән беретін болады. Қадірлі ардагерлер, өздеріңізге белгілі 1978 жылдың 25-ші желтоқсаны менен 1989 жылдың 15-ші ақпан аралығында 10 жылға жуық Кеңестер одағының өмірінде Ауған соғысы ретінде тарихта енді. Бұл соғысқа Кеңестер одағының 620 мың азаматы Кеңес армиясының құрамында, бөлімдерінде, шекаралық бөлімшелерінде, ішкі әскерлер менен милиция қатарында өз міндеттерін өтеді. Осының ішінде біздің жерлестеріміздің арасында Ауған соғысында 22 мың адам қатысты. Олардың 761-і осы соғыста құрбан болды. 20-сы үсті-үсіз кетті. Соңғы деректерге жүгінсек, Ауғанстандағы жалпы шығынның саны 362 мың, шығынның ішінде 362 мың қазақ ұлтының өкілі екендігі анықталып отыр. Тарихқа белгілі осы Ауған соғысына Қызылорда облысынан 757 адам қатысса, оның 37-сі жаңақорғандық жерлестеріміз. Солардың қатары, бір қатары бүгінде ортамызда тұр. Атап айтсақ, Серік Азнабаев, Әбубәкір Аманов, Жақсылық Аюпов, Ермахан Мұқсаев, Манат Әмзеев, Форман Ахметов, Ермек Әуелов, Қасымбек Жидебаев, тағы басқа осы соғыста интернационалдық борышын өтеп, ерлікпен көз жұмған Мұхтар Нарымбетовті бүгінде жерлестері құрметтеп, қоныс орталығындағы бір көшені соның есімімен атап, рухына үнемі бас ет. Жастарымыз оның ерлігісін үнемі мақтаныш тұтады. Қадірлі ағайындар, бүгінгі салтанатымызға бейбіт күндердің бірінде осыдан 15 жыл бұрын Чернобыль атом станциясында болған жарылыстың басы қасында болып, еңбек етіп, денсаулығына зиянын тигізген 26 бауырларымыз жүр. Жерлестеріміздің осы бір азаматтық жан кешті еңбегіне бас иіп, оларға қашанда құрметпен қарайтын боламыз. Құрметті соғыс еңбек ардагерлері және Ауған соғысы мен Чернобыль апатына қатысушылар, қоныс тұрғындары, сіздерді Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 56 жылдығы мерекесімен және осыдан 2 күн бұрын аталып өткен отан қорғаушылардың дәстүрлі мерекесімен аудан әкімшілігі атынан тағы да құттықтаймын. Барлығыңыздың отбасыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеп, ұзақ ғұмыр сүре беріңіздер дей отырып, жеңістің 56 жылдығына арналған салтанатты жиынды ашық деп жариялаймын. Келесі құттықтау сөз әскери комиссар Ауған соғысына қатысушы Болат Қайыров мырзаға беріледі. Құрметті Ұлы Отан соғысының ардагерлері, сіздерді бүгінгі 9 май жеңіс күнімен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, ұзақ өмір тілей отырып, немере шөберелеріңіздің қызығын көріп, 60 жылдық тойда осы составпен кездесе берейік.
Rahmet. Келесі құттықтау сөз аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы ағамыз Махметжан Махинге береміз. Сапарбаев Махметжан ағамызға береміз. Қанды көйлегі майдандас достар, және мына жас ұрпақтар, соғыс кезінде тылда күні-түні аянбай отан соғысының жеңісіне үлес қосқан еңбек ардагерлері. Sizlerde Avdandık Ardagerler Kengesi onun prezidiumu adından Otan Soğusu'nun jeñisinin 50 yıllık merekesin kutuktayım. Jäne sizler arkalı zor densaulık, otbastarınızda amanşılık, köpçülüğiniz üjen nemerenin aldı boldıñdar. Şöberenin kızığın körip, mına egemendi elimizdiñ däwletti bolıp, el qatarlı usaq wagt ömür sürüne göger bolğa tilektesmin.